Саламатсыздар ма? Бүгін дәрежені дәрежеге шығаруға тест орындаймыз. Бірінші аты жөнімізді жазамыз. Ары қарай есептер шығара береміз. Кеттік. Бірінші есеп қарайық. Өрнекті ықшамды. Бізде x квадраттың 3 дәрежесі деп отырады. Сол бұндай жағдайда бізде не істейді? Дәрежелеріміз көбейтіледі. Бізде біріншісі оңай ауызша шығады. Сол кезде x-тің 6 дәрежесі. Біріншісінің жауабы К. Екіншісі. Бірінші не істеп алу керекпіз? Біз мына жерде дәрежені дәрежеге шығарып алу керекпіз. Сол кезде бізде қанша болады? Бұның 6 дәрежесі. Көбейту бұның 4 дәрежесі. Негіздер бірдей, де арғы дәрежелер қосылады. Сол кезде бұның 6 қосу 4 бізде болады бұның 10 дәрежесі. Есеп шықты. Бұның 10 дәрежесі. Сол кезде әнің жауабы А болады. Арғы бұның жауап. Бұда да турасында бірінші дәрежені дәрежеге шығарып аламыз. Сол кезде D-ның 12 дәрежесі бөлу D-ның 10 дәрежесі. Сол кезде бізде болады 12'den 10'da azaytamız. Şimdi negizler bir de derecelerini azayta verelim. Sözde D'nın 2 derecesi. Hesap çıktı. D'nın 2 derecesi. Sözde bunun cevabı A oldu. İkinci tapsın mı? Birincisi. Buna 5 derece tek kana, nege kana tesli. Buna jakşağa kana tesli. Sınıf mı? Jakşanın içinde görünüke kana tesli mi? Jakşanın sırtında 5 derece. Bu 5 derece buna 2 tesli mi? Sözde birincisinin cevabı 2 tura verildi de 7'ye 5 көбейтіледі. R-дің қанша дәрежесі болады? 35 дәрежесі болады. Бұл біріншінің жауабын іздеп табамыз, ол A болады. Ары қарай. Мына 5 дәреже 2-ге тиесілі емес. Қай кезде 2-ге тиесілі болады? Егер 2R7-нің бұлай жазылса. 2 де жақшаның ішінде болса, онда 5 дәреже 2-ге тиесілі болады. Бізде олай берілмеген. Ары қарай кете берейік. Мына жерде жақшаның сыртындағы дәреже тақ болып тұр. Сондықтан да мына жақшаның ішіндегі минус бізде сақталады. Сол кезде бұл жерде x-тің минус 6 дәрежесі болады. Оның жауабы В. Түсінікті ғой неге ондай болған. Сол кезде бұл минус x квадрат дегеніміз не болды бізде? Минус 1 көбейтілген x квадраттың былайша 3 дәрежесі болып тұр. Сол кезде бұл бұны жақсы ашатын болсақ, минус 1-дің 3 дәрежесі ол бізде минус 1. Ал x квадраттың 3 дәрежесі ол бізде x-тің 6 дәрежесі. Бұны сол кезде ары қарай қалай жазамыз? Минус x-тің 6 дәрежесі. Жауап В болды. Ары қарай мына жерде уже қараңдар. Ал мына жағдайда уже бізде минус уже жойылады. Себебі жақшаның сыртындағы дәреже қандай? Жұп. Ал жұп дәреже мына минусты плюс қылып жібереді. Сол кезде бұл болады бізде Y-тің 6 дәрежесі. Бұның жауабы К. Түсінікті ғой. Сол кезде мына жерде бұны ашып көрсетейік. Минус 1 Y кубтың минус 1 көбейді Y кубтың квадраты болып тұр. Минус 1-дің 2 дәрежесі ол бізде 1-ге тең. Ал y кубтың 2 дәрежесі ол бізде y-тің 6 дәрежесіне тең. Бұл бізде y-6-ға тең. Мынада тура сондай. Минус 55. Минус 55-ке 4 дәреже тиісті емес. Бұған қатысы жоқ. Сол кезде минус 55 таның 36 дәрежесі. 9 мен 4 көбейтіледі. Сол кезде бірінші жауап А болады. Мына жерде 2k-ның 4 дәрежесі. Сол кезде мына дәрежелер көбейтіледі. Сол кезде k-ға 4 көбейтіледі де 2-нің 4k дәрежесі болады. Жауап шықты. Бұнда екіншінің жауабы қабыл болады. Ары қарай 7-нің m дәрежесінің l дәрежесі болып тұр. Сол кезде m мен l көбейтіледі де 7-нің m l дәрежесі болады. Дәрежелер қосылмайды, көбейтіледі міне. Жауап F. Ары қарай 4-ші тапсырмада. Мына жерде тура бірінші дәрежені дәрежеге шығарып аламыз. Сол кезде B-ның 12 дәрежесі көбейту B. Сол кезде мына жерде көрмей тұрған бір дәреже бар. Сонымен B-ның 13 дәрежесі болады. Себебі дәрежелер қосылады. Сол кезде B-ның 13 дәрежесі бізде А деген жауап. Ары қарай екіншісі. Екіншісі бірінші не істесек болады? Жақшаны ашып алып көбейтсек болады. Немесе жақшаның ішін бірінші орнында алып, одан кейін мынау дәрежеге көбейтсек болады. Екі жағдайды қарайық. Бірінші жақшаның ішін орындасақ, сол кезде P-ның 5 дәрежесінің кубы болады. Сол кезде P-ның 15 дәрежесі болады. Немесе бірінші мына жерде екі өрнегіміз көбейтіліп тұр ғой, онда дәрежелерін көбейте берсек болады. Бұны қалай жасап болады? Сол кезде P-ның 9 дәрежесі көбейту P-ның 6 дәрежесі. Екі жағдайда не шығады бізде? P-ның 15 дәрежесі болады міне. Бірінші жақшаның ішін орындап алып, одан кейін барып дәрежеге шығарсаңдар болады. Немесе дәрежеге шығарып алып, одан кейін көбейтуді орындасаңдар да екеуінде де бір жауап аласыңдар. Сол кезде жауабы болады бізде A-ның жауабы болады V. Енді одан кейін мынау
Енді мына жерде дәрежелер көбейтіледі. Сол кезде 2-нің m плюс 1 дәрежесін қанша көбейтесіңдер, бүйтіп жақша қалып, 3-ке көбейтесіңдер. Мына өрнекке көбейтесіңдер. Мына өрнек көбейтетін кезде m плюс 1-ді жақшамен жазу керексіңдер. Сол кезде жақшаны ашатын болсақ дәрежеде, сол кезде 3m плюс 3 болады. Сонда үлестірімді көбейтіп, мынаған көбейтіледі. Одан кейін барып, мынаған көбейтіледі. Осы жауапты деген. Сол кезде бұның жауабы A болады деген. Ары қарай. Енді кеттік. Бірінші, мына жерде дәрежені дәрежеге шығарып аламыз. Сол кезде санның 28 дәрежесі, көбейту санның 4 дәрежесі, көбейту санның 8 дәрежесі. Ары қарай дәрежелер қосылады. Себебі негіздер бірдей. 28 плюс 4 плюс 8. Мына 3 санды қосса, бізде санның 40 дәрежесі шығады. Жауап шықты біріншісі. Санның 40 дәрежесі. Оның жауабы F. Ары қарай екіншісі. Екіншісі бірінші тура солай. Бірінші жақшаның ішін орындап алып, одан кейін 10 дәрежеге шығарсақ болады. Немесе бірінші 10 дәрежені жақшаны ашып алып, одан кейін барып бөлсек болады бір-біріне. Сол кезде t-ның 8 дәрежесін t-ның 4 дәрежесіне бөлсек, бізде болады t-ның 4 дәрежесі болады. T-ның 4 дәрежесінің 10 дәрежесі болады. Түсінікті. T-ның 8 дәрежесін бөлесің t-ның 4 дәрежесіне. Дәрежелер азайтылады. Сол кезде 8-ден 4-ті азайтсаң, не шығады сенде? T-4 шығады міне. Сол кезде бұл қаншаға тең болады? T-ның 40 дәрежесіне тең болады. Немесе жақшаны ашып алып, одан кейін бөлсек болады бір-біріне. Сол кезде жақшаны ашатын болсақ, t-ның 80 дәрежесі бөлу t-ның 40 дәрежесі. Енді ары қарай дәрежелер азайтылады. Себебі бөлініп тұр. Негіздер бірдей. Сол кезде дәрежелер азайтылады. 80 азайту 40, ол тең болады t-40. Екі жағдайда да бір жауап шығады. Сол кезде оның жауабы Ғ болады. Соңғысынікі. Тура жаңағыдай. Мына дәрежені көбейтеміз. Көбейтетін кезде мына жақшаның сыртындағы мына өрнекті немен жазу керекпіз? Жақшамен жазу керекпіз. Сол кезде 3, 2 жақшаның ішінде көбейтіліп тұр. 2k плюс 3. Енді мына жақшаны ашатын болсақ, 3-тің 4k плюс 6 дәрежесі. 4k плюс 6 дәрежесі. Ол ә деген жауап. Ары қарай. Мына жерде бірінші не істейміз? Мынаны бөлек орындап аламыз. Одан кейін мынаны бөлек орындап аламыз да, біріншіден екіншісін азайтып тастаймыз. Сол кезде С-ның 10 дәрежесі, жоқ, 5-тің 10 дәрежесі деген ғой. 5-тің 10 дәрежесі бөлу 5-тің 7 дәрежесі. Сол кезде бізде қанша шығады? 5-тің 3 дәрежесі шығады. Енді екіншісі. 2-нің қанша дәрежесі? Мына жерде көбейтіледі. 2-нің 6 дәрежесі. Бұл жерде болады сол кезде 2-нің 7 дәрежесі. Сол кезде біз не істеу керекпіз? 5-тің 3 дәрежесін азайтып тастау керекпіз. 2-нің 7 дәрежесін. Біз 5-тің 3 дәрежесі дегеніміз ол 5-ті өз-өзіне 3 рет көбейтсе, ол бізде болады 125. Иә, дұрыс. Минус 2-ні өз-өзіне 7 рет көбейтсек, 5 рет көбейтсек 32, 6 рет көбейтсек 64. 7 рет көбейтсек уже бізде қанша болады? 128. Сол кезде 125 азайтып 128, ол бізде қаншаға тең болады? Минус 3-ке тең болады. Біріншінің жауабы не болады дегенімізде? А болады. Енді екіншісі. Екіншісі, бірінші не істейміз? Барлығы 3 екен. 3-тің 7 дәрежесі болады. Көбейтіп, мына жерде не істейміз енді? Дәрежені дәрежеге шығарып аламыз. Сол кезде 3-тің 15 дәрежесі бөлімі бізде 3-тің 18 дәрежесі болады. Бірінші алымын көбейтіп алайық. Сол кезде дәрежелер қосылады. 3 санның дейін ғой. 3-тің 22 дәрежесі бөлу 3-тің 18 дәрежесі. Сол кезде негіздер бірдей бөлініп тұр, сол кезде дәрежелер азайтылады. 3-тің 22 дәрежесі азайту 18 дәрежесі. Сол кезде ол 3-тің 4 дәрежесі. Ал 3-тің 4 дәрежесі ол бізде қаншаға тең? 81-ге тең. 3-ті өз-өзіне 4 рет көбейтсе ол 81. Жауап шықты. Оның жауабы мына А екен. Мына жерде сандық немесе әріптік өрнекті көрсеткіші 3-ке тең дәреже түрінде келтір дейді. Сол кезде біз мына жердегі жазуды біз
жақша мен жақшаның сыртын 3 дәреже түріне келтіру керекпіз. Түсінікті ғой? Сол кезде қараңдар, 2-нің 6 дәрежесін қалай жасақ болады? 2-нің 6 дәрежесіміз 2-нің 2 дәрежесі көбейту 3 деп жасақ болады. Түсінікті ма? Осы жерде мына көбейтіліп тұрған 3-ті біз 2-нің 2 дәрежесін былай 3 дәрежесі деп былай жақшаның сыртына былай шығарып жіберсек болады. Түсінікті ғой? Егер бізге осы сандық немесе әріптік өрнектің көрсеткіші 2-ге тең дәреже түрінде келтір десе, біз керісінше істейтін едік. Түсінді ма? С-ның 2 көбейту 3 дәрежесін алатын едік та, керісінше біз мына 2 дәрежені жақшаның сыртына шығарып жіберетін едік. Сол кезде 2-нің 3 дәрежесін былай 2 дәрежесі деп жасатын едік. Енді бізге мынау 3-ге тең дәреже түрінде келтір дегеннен кейін біз мына жауапты іздейміз. Түсінді ма жауаптың ішінен? Сол кезде оның жауабы не болады бізде? А болып біріншінің жауабы. Ары қарай енді тура 5-тің 12 дәрежесін біз жақшаның сыртында 3 дәреже түрінде келтіру керекпіз. Ол үшін бізде мына жақшаның ішінде сол кезде 5-тің қанша дәрежесі болу керек? 4 дәрежесі болу керек. Түсінікті ғой? Сол кезде жақшаның сыртына 3 дәрежені шығаратын болсақ, онда біз 12-ні қаншаға бөлеміз? Осы 3-ке бөлеміз. 12-ні 3-ке бөлсек, мына жақшаның сырты ішінде 4 болады. Түсінікті ғой? Бұл жауап не болады бұның? Қас көрек Б болады. Ары қарай. Сол n-ның 30 дәрежесін n-ның 30 дәрежесін біз жақшаның сыртында 3 дәреже түрінде жазу үшін біз мына 30-ды қаншаға бөлеміз? 3-ке бөлеміз. Сол кезде n-ның қанша дәрежесі болады жақшаның ішінде? n-ның 10 дәрежесін мына жақшаның сыртында 3 дәрежесі болады міне. 3-ке тең дәреже түрінде келтіріп отыр. Мына жақшаның ішіндегі өрнектің 3 дәрежесі. Мына сол кезде жауап шықты. Ол бізде болады B. Соңғысы K'nın 21 derecesi ol bize boladı. Jakşanın içinde 3 derece bulay koysak K'nın kaç derecesi ol bulay? 7 derecesi boladı. Cevap çıktı. Ol bize K egen. Najerde x kvadrat den y egen belgili örnekler nege teng? Tömende örnekler nege teng? Eğer bizde x kvadrat na x'in 4 derecesini, x'in 100 derecesini y түрінде өрнектеу керек. Сол кезде x-тің 4 дәрежесін біз қалай жазамыз? Ол x-тің 2 дәрежесі, жақшаның сыртына 2 дәрежеде бүйтіп түрлендіре аламыз. Ал x-тің 2 дәрежесі дегеніміз ол неге тең бізде? Ол y-ге тең. Сол кезде x-тің 4 дәрежесі деп отырғанымыз ол бізде мына жерде y квадратқа тең екен. Біріншінің жауабы сол кезде x-тің 4 дәрежесі дегеніміз ол y-тің квадраты екен. G деген жауап болды. Ары қарай тура. X-тің 100 дәрежесін біз қалай жазамыз? Егер x-тің 100 дәрежесін біз жаза аламыз. X-тің 2 дәрежесі жақшаның сыртында оның қанша дәрежесі болай? 50 дәрежесі деп түрлендіре аламыз. Сол кезде x квадрат деп отырғанымыз не ол бізде? Ол y. Сол кезде x-тің 100 дәрежесі деп отырғанымыз x-тің 100 дәрежесі деп отырғанымыз ол y-тің 50 дәрежесі. Мына жерде де y-тің 50 дәрежесі. Сол кезде кеттік. Жауап шықты. Оның жауабы міне біріншінің жауабы К болса, екінші жауап А екен. Ары қарай. Мына жерде бірінші жақшыларды ашып алмақ. Мына дәрежені дәрежеге шығарып аламыз да, одан кейін көбейту бөлу ережелерін пайдаланамыз. Сол кезде біріншісі 2-нің 3 n дәрежесі, себебі n-ге 3-ті көбейтсек 3 n болады. Көбейту 2-нің 5 n дәрежесі бөлу 2-нің 7 n дәрежесі. Негіздердің барлығында бірдей. Сол кезде көбейту кезінде дәрежелер қосылады, бөлу кезінде несі азайтылады. Сол кезде 2-нің 3 n плюс 5 n азайту 7 n дәрежесі. Сол кезде бұл 7 болады. Мына жерде 8 n, 8 n-нен 7 андаса, 7 n дасақ бізде 1 n болады. Сол кезде 2-нің n дәрежесі болады. Бұл жауап мына А. Ары қарай енді екіншісі. Екіншісі тура солай, А-ның n-ге 13-ті көбейтсек бізде 13 n көбейту a-ның 3 n бөлу a-ның 10 n дәрежесі. Нағамнан қоссақ 16 n, 16 n-ні 10-дасақ ол бізде 6 n болады. A-ның 6 n дәрежесі. Есеп шықты. A-ның 6 n дәрежесі ол бізде ә болады. Ары қарай мына жерде 5-тің 6m көбейту 5-тің
4m bölü 5'ten 8m. Köbütü gözde dereceler kosulat, bölü gözde azaytılat. 6'a 4, 6m ve 4m de kosulat 10m. 10m'nin 8m de alsak bizde 5'ten 2m derecesi bulat. 5'ten 2m derecesi. O bizde A degen cevap. Arka. Şimdi ne yerde? 3'ten 11 ta bölü 3'ten 10 ta kubiydi 3'ten 2 ta derecesi. Çünkü 11'den 10 da azaytsa 11 tadan 10 tane azaytsa 1 ta 1 ta 2 tane koysa bize 3'ten 3 ta derecesi bulalım. 3'ten 3 ta derecesi. Sokuyuz ol bizde bu adamın cevap var o bizde G degen cevap var. 3'ten 3 ta derecesi. Arkadaşlar. Мына жерде бизде өрнектердин натуралдык көрсөткүч дәреже түрүндө жаз дейт. Сол кезде мына жакшаны биз ашып, сонун дәреже түрүндө жазып көрөбүз. Эгер мына жакшаны ашатын болсо, мына 5 деген дәреже алынма да бөлүнмө да тесилет. Сол кезде ул 2нин 5 дәрежеси көбөйтү p'нын 5 дәрежеси бөлү 3нин 5 дәрежеси болот. Биринчи жооп. Сонун издик жооптун арасынан бар мына b деген барабан деген жооп болот. Экинчиси. 7 дәреже жакшанын ичинде көбөйтүлүп турган өрнөктүн баардыгына тиешелүү. Санга да әріптерге де. Сол кезде 0,10-нан 2-нің 7 дәрежесі көбейту. P-ның 7 дәрежесі көбейту. Q-дың 7 дәрежесі көбейту. R-дің 7 дәрежесі. Бұл жауап сіз деген. Сол жауап бізде болады. Ол бізде А деген жауап болады. Соңғысында 4 дәреже бізде мына минус не қылып тастайды, сразу плюс қылып тастайды. Сол кезде 7-нің 4 дәрежесі бөлінген. Мына 4 дәреже мына а бөлінде көбейтіліп тұрған екі өрнекке де тиесілі. M-нің де 4 дәрежесі көбейту, N-нің де 4 дәрежесі. Мына Q деген жауапын шатастырмаймыз. Мына жауабы болады бізде Q. Мына өрнектерді натуралдық көрсеткіштен сызып тастап болады. Өрнектерді дәреже түрінде жаз деп отырмын. Сол кезде мына не істеу керек бізге? Жақшаны ашу керек. Сол кезде A-ның A көбейту бұның N дәрежесі дейміз не ол? A'nın en derecesi köbüydü B'nın en derecesi. Abi bu ne deyken söz? Bu A'nın en derecesi bölü B'nın en derecesi deyken söz. Bu da cevabını tavlayıp. Bu da birincisinin cevabı A bola deyken. İkincisinin cevabı B bola deyken. B bola deyken. Arkaray. Üç tüm üç derecesi köbüydü dört tüm üç derecesi. Split net kurandarım. Mesela A'nın A көбейту B-нын мысалға жақшаның сыртында M дәрежесі болса, ол біз не деген сөз еді? A-ның M дәрежесі көбейту B-ның M дәрежесі еді. Егер A-ның да M дәрежесі, B-ның да M дәрежесі болып тұрса, екеуінің дәрежелері бірдей болып тұрса, онда осы дәрежені біз не істей аламыз? Керісінше, біз жақшаның сыртына шығарып жібере аламыз. Сол кезде бұны қалай жасасақ болады? A көбейту B-ның былай M дәрежесі деп түрлендірсек болады, түсінік пе? Мына процеске қандай? Мына процеске бұл әшейін қандай кері процесс, түсінік пе? Тура сондай нәрсе мияқта. Егер 3-тің 3 дәрежесі, 4-тің 3 дәрежесі болса, осы дәрежелерді не істесек болады? Жақшаның сыртына шығарып жіберіп, жақшаның ішіне 3 пен 4-ті көбейтсек болады. Сол кезде ол қаншаға тең болады бізде? 12-ге тең болады. Сол кезде ол неге тең деген сөз? 3-тің 4, 3-тің 3 дәрежесі көбейіп 4-тің 3 дәрежесін біз 12-нің 3 дәрежесі деп түрлендірсек болады. Бұл біріншісінің жауабы болады бізде. 12-нің 3 дәрежесі ол бізде болады. Арғай тура сондай. Егер мына екеуінің дәрежелері 10 дәрежелері бірдей болып тұрса, осы дәрежені жақшаның сыртына шығарып жіберіп, мынау жақшаның ішіндегі өрнектерді не істесек болады? Бір біріне көбейтсек болады. Сол кезде бұны 7 көбейтілген 7 бөлінген 13 көбейтілген 17 бөлінген 7-нің жақшаның сыртына 10 дәреже деп түрлендірсек болады. Осы жерде мына 7 мен 7 қысқарады да, бізде не қалады? 17 бөлу 13-тің 10 дәрежесі болады. Осы жауаптан жақшаны неден іздейміз? Жауаптан іздейміз. Сол кезде оның жауабы не болады деген былай? Ә болады деген. Тура осылай мынада түрлендірсек болады. Екеуінің дәрежесі n болып тұр. Осы n дәрежені бүйтіп жақшаны сыртына шығарып жіберсек болады. Жақшаның ішінде мына екі жақшаның ішіндегі өрнектер бір біріне көбейтіледі. Сол кезде f бөлінген q көбейтілген s бөлінген t-ның қанша дәрежесі болады? Былай n дәрежесі болады. Бұл жерде қысқаратын ешнәрсе жоқ. Сол кезде SP немесе PS Q-тының қанша дәрежесі болады? Бұлай N дәрежесі болады. Мына көбейткіштердің орны ауысса, еш нәрсе қылмайды, түсінікті ме?
PS деп жазылғандар болады, немесе TQ деп жазылғандар болады. Көбейт кішілерінің орны ауысқанмен мәні өзгермейді. Сол кезде 3 B-ның жауабы не болады екен? B болады екен. Ал докторасында дәрежелер бірдей, осы дәрежені жақшаның сыртына шығарып жіберсек болады. Сол кезде 2 бөлі 3 көбейтілген 3 бөлі 5-тің қанша дәрежесі? 4 дәрежесі деп шығарсақ болады. Бұл жерде 3-тер қысқарады да 2 бөлі 3-тің былай 4 дәрежесі, 2 бөлі 5-тің деген. 2 бөлі 5-тің 4 дәрежесі болады. Осы жауапты іздейміз. Ол жауап әр болады деген мен. Ары қарай. Мына жерде n дәреже, n дәреже. Бұны сразу ауызша істесек болады. A көбейту b-ның n дәрежесі. Бұл оқиға тең. Мына жерде барлығының дәрежесі не болып тұр? 2 болып тұр. Осы 2 дәрежені жақшаның сыртына шығарып жіберсек болады. Біз мынаны былай да қараңдар. 1 бөлінген 2-нің 2 дәрежесі біз қалай жазсақ болады? 1 бөлінген 2-нің бүйтіп квадрат деп жазсақ болады. Себебі 1-дің 2 дәрежесі ол қаншаға тең бізде? 1-дің 2 дәрежесі ол 1-ге тең, түсінікті ма? 1-дің үстіне біз кез келген дәрежені қойсақ болады. Сол кезде 1-дің үстіне 2 дәрежені қоямыз да, 2-ден 1-дің 2 дәрежесі деп жазып түрлендіріп алсақ болады. Тура сол сияқты барлығын сол кезде 1 бөлінген 2-нің 2 дәрежесі көбейту 1 бөлінген 3-тің 2 дәрежесі көбейту 1 бөлінген 5-тің 2 дәрежесі деп түрлендіріп алсақ болады. Бәрінің дәрежесі бірдей ғой. Осы дәрежені жақшаның сыртына шығарып жіберсек болады. Сол кезде 1 бөлу 2 көбейту 3 1 бөлу 5 осының қанша дәрежесі деп былай 2 дәрежесі деп осылай түрлендірсек болады. Себебі барлығында дәреже бірдей болып тұр. Осы бірдей дәрежені жақшаның сыртына шығарып жібердік та, жақшаның ішіндегі өрнектерді бір жақшаның ішінде көбейтіп қойдық. Енді жақшаның ішін орындасақ бізде қанша болады? 6 и 30. Сол кезде 1 бөлінген 30-дың қанша дәрежесі екен? 2 дәрежесі екен. Осы жауапты енді іздейміз. 1 бөлінген 30-дың 2 дәрежесі ол жауап болады, Б болады. Өрнекті дәрежеге шығарды. Енді мынаны не істеп жатыр? Не істе деп жатыр? Жақшаны аш деп жатыр. Сол кезде мынаны біріншісін жақшаны ашатын болсақ, 2-нің 4 дәрежесі көбейтілген m-нің 8 дәрежесі болады. Мына жерде көбейтілмей көрмей тұрған бір дәреже бар ғой 2-нің үстінде. Сол кезде 2-нің 4 дәрежесі и m-нің 2 дәрежесін 4 көбейтіледі, m-нің 8 дәрежесі болады. Сол кезде 2-нің 4 дәрежесі ол 16, m-нің 8 дәрежесі. Осы жауапты деп тауып аламыз мен. Егер мына жауап таппасақ, жауаптың ішінен не істейміз? Мына жауап таппасақ, 2-нің 4 дәрежесінің мәнін тауып көреміз. Міне сол кезде не шығады бізде? Жауап шығады. Ары қарай. Екінші. Сол кезде егер дәреже тақ болса, мына минус тақ қалады. Минус 0,5-тің 3 дәрежесі көбейту x-тің 9 дәрежесі көбейту y-тің 12 дәрежесі көбейту z-тің 3 дәрежесі. Түсінікті ғой. Жақшаның сыртындағы дәреже жақшаның ішінде көбейтіліп тұрған өрнектің әрқайсысының несіне дәрежесімен көбейтіледі. 0,5-тің қанша дәрежесі бар? Мына жақта көрінбей тұрған бір дәрежесі бар. Z-тің де көрінбей тұрған бір дәрежесі бар. Осы дәрежелердің барлығымен 3 көбейтілді. Енді қараймыз. Мына жауап жауапта жоқ енді. 0,5-тің 3 дәрежесінен жауап жоқ. Енді 0,5-тің 3 дәрежесі бізде қаншаға тең? Минус 0,125-ге тең. Осы жауап бар уже. X-тің 9 дәрежесі, Y-тің 12 дәрежесі, Z-тің 3 дәрежесі. Осы жауапты іздейміз. Сол кезде жауап не болады екен? Бұл болады екен. Соңғысынікі қайта минус сақталады. Себебі дәреже тақ. Минус 3-тің 5 дәрежесі бөлінген S-тің 15 дәрежесі. Бұнда жауап таппасақ 3-тің 5 дәрежесін табамыз. 3-тің 5 дәрежесі ол бізде болады. Минус 3-тің 5 дәрежесі ол 243-ке тең. Себебі 3-тің 4 дәрежесі ол бізде 81. 81-ді 3-ге көбейтсек 243. 243 бөлінген S-тің 15 дәрежесі. Таңбасы минус болады. Жауабы Г. Өрнек дәрежеге шығарып қайттан. Сол кезде 2-нің 6 дәрежесі осы жауаптан іздейік. Сол 2-нің 6 дәрежесі көбейтілген x-тің 6 дәрежесі 3-тің 6 дәрежесі көбейтілген y-тің 6 дәрежесі. Мен жауап шығып тұр. Г деген болады. Мына немен а мен шатастырып алмаймын, түсінікті ма? 6 дәреже мынау жақшаның ішіндегі барлық өрді көбейтіліп бөлініп тұрған өрнектің барлығына тиесілі. Мына кейін екіншісі. Y минус 3-тің несі болды ма? X минус Y-тің қанша дәрежесі болады? 3 дәрежесі бөлінген Z-тің 3 дәрежесі көп болады. Немен мына жауаппен не істеймін? Мына жауаппен шатастырып алмаймын, түсінікті ма? Жақшаның сыртындағы 3 дәреже мынау x минус y-тің
X minus y'tin mesela, x minus y'tin mesela, kaç Sonduktan da bunun istisinde olsa x minus y'de özgür bir çakışa türünde kalırsın. Tutma. X minus y degen ol bir kandayda bir örnek de oluyorsun. Tutma. Olsun derecesini yapıp tırsın derde, nana özlerin oylarınca bir çakışa kalırsın derde bir. Olsun derecesine 7 bir yoktur. Olsun derecesine 3 tık obitesine tutma. X minus y'de 3 derecesi bölüngen z bolat. Tutma. Arkada mına jede uşu oğun ay. Birinci mına çakışan işin orada bulamış. Tutma. A'nın 4 derecesi bölüngen Birinci jakşanın içine aşağıdım uzakta. A'nın 4 derecesi bölüngen A'nın B'nin 6 derecesi olad. Eğer mına jakşanın aşağıdım uzakta. Mına kvadratta kutuladım uzakta. Sözde birinci mına'nın mına'nın kubi demiz. Ondan eken mına'nın kubi demiz. Şimdi olsun kaç derecesi olad? 3 derecesi olad. Sözde A'nın 12 derecesi bölüngen B'nin 18 derecesi. Olsun cevabı izleyemiz. Bu A degen cevabı. Ara-aray. Şimdi nalarda esipte de var. Birincisin. Sözde birinci y-günde de derece 1 deyip tur. Sözde derecen jakşanın sırtına çıkartıp esip olur. Sözde 2 köbüydü 5'ten 5 derecesi. Bu dediğimiz ne ol? 10'nun 5 derecesi. O sünce kalır asılay. Sünt mü? O sünce cevabı kore asılamız. Sözde cevabı bulalımızda 10'nun 5 derecesi. Bu. Eğer bunu esipte etmiş olsak, Acaba o sözü 100 mü kaldı ya? Birdenki 5 nol bizde 100 mü kaldı. Arğaray. Nani esip deyip olsak. Yani nani kese karan da. Nani yani oma esip deyip adısını izde görüp kusunk mu? 0,12'nin 4 derecesini tavıp, 5'ten 4 derecesini tavıp, 10'nı kubitken bizge tiyimsiz. Birinci 2'nin derecesi 1 deyip olamız. 0,12'nin 4 derecesi kubitu, 5'ten 4 derecesi olup dur. 2'nin derecesi 1 deyip oy. Осы дәрежені жақшаның сыртына шығарып жібереміз. Сол кезде 0,12-нің 5, 0,12 көбейту 5. Осы жақшаның сыртына осының қанша дәрежесі болай? 4 дәрежесі міне. Ал 0,15-ті 2 көбейтсек, жоқ. Керісінше 0,12-нің 5-ті көбейтсек, ол бізде 1 болады. Ал 1-дің 4 дәрежесі ол бізде қаншаға тең? 1-ге тең. Сол кезде мынаның жауабы қанша болады екен? 1 болады екен. Ал болады екен. Міне, осы олай оңай түсінік пе? Әр қайсының дәрежесін тауып оған көбейтетін болсаң, сенде көп уақыт кетеді. Екіншісі де тура сондай. Ne dereceler ucu bir de kilitürge bulat. Ne eğer jakşan aşatma olsa biz 6 derece payda bulat. Klavunu bizde eskiret nerse jakşanın sırtında derece tak boğan için minus taktılat. Sok özde minus 0,125'ten 6 derecesi kubitu 4'ten 6 derecesi. Yani ne jerde mi minus de oturalımız var. Altında kubitin kubitu olan bir var da bulayımız. Minus 1 kubitu 0,125'ten 6 derecesi kubitu 4'ten 6 derecesi üstü özümüz Oysa üstü kildir basak buladı. Arğa en köbeyt oğan. Minus 1 köbeytu 0,25 köbeytu 4'ten jakşanın sırtında 6 derecesi. 0,25 4 köbeytetim olsa o bizde kança katen? 1 keten. Sebe 0,25 deyemiz ol 4'ten 1. 4'ten 1'de 4 köbeytsen 1 keten. So közde 1'den 6 derecesi ol 1 keten. 1'den 6 derecesi ol 1. Al 1'de minus 1 köbeytsen sen de kança şağıdı? Minus 1 buladı. Son kısım cevabı minus 1. Арай. 18. Сразу y-нің дәрежесі 11. Жақшаның сыртына шығарып береміз. 3 бөлі 4 көбейту. Мынаны бір бөлшек айналдырсақ. 4 бөлі 3-тің жақшаның сыртында 11 дәрежесі. Мына жақта барлық қысқарады. 1-дің 11 дәрежесі ол бізде қаншаға тең? 1-ге тең. Мына біріншісінің жауабы шықты. А. Екіншісін көрейік. Y-нің де дәрежесі 5 болып тұр. Сондықтан да 5 дәрежені жақшаның сыртына шығарып береміз. 64 16, jakşanın sırtında 5 derece. Sözde bizde boladı, kısarıp kedi varlığı. 16 men 64 kısarıp da 4 boladı jakşanın içinde. Sözde bu 4'ün 5 derecesi boladı. Cevap şıkta olup baraban. Son kusend. Najede. Minus 4'ün 7 derecesi, kubitu 5'ün 7 derecesi. Minus 4'ün 7 derecesi olsa, jakşanın aşatma olsa, minus saktaladı. Sözde minus kubitilgen. Minus 4'ün 7 derecesi, kubitilgen 5'ün 7 derecesi. Najede minus'tan alda ne var da bölüyemiz? Bir de 1 var da bölüyemiz. Minus 1 olsa köbetilip tur da bölüyemiz. Bölüngen 20'nin 7 derecesi.
Енді былай жерде қараңдар, нәйгін дәрежесі бір дей ғой. Мынаның нанының дәрежелері бір дей ғой. Сол кезде осының барлығымыз бір жақшаға алып, жеті дәрежесін жақшаның сыртына шығарып жіберсек болады. Міне. Минус, минус бір. Басынамыз. Минус бір. Көбейту деп та жақшаның ішінде нан барлығын жасап қояды. 4 көбейту 5 бөлінген 20. Оның 7 дәрежесінде осылай жасап қояды. Сол кезде мына жерде 4 көбейту 5 ол 20-ға тең, одан мен қысқарып кетеді. Сол жақшаның ішінде не пайда болады? Бізде 1 қалады. Ал 1-дің 7 дәрежесі ол бізде 1-ге тең. Ал оның барлығы минус 1-ге көбейтсек, соңында не шығады? Жауап минус 1 болады. Жауап бізде минус 1 болады. К. Соңғысының жауабы бізде К болды. Түсінікті ғой. Жақшаның ішінде 1-дің 7 дәрежесі ол 1, ол минус 1 көбейтеді, соңында минус 1 болады. Ары қарай. Енді соңғы есеп. Мына жерде 20 дәреже. 20 дәреже ол жұп дәреже. Сондықтан мына минус жойылады. Сол кезде 9-дың 20 дәрежесі бөлінген. Өзі мына жерде 3-дің 2 дәрежесі ол бізде 9 ғой. Сол жақшаның ішінде не болыпты бізде? Минус 9-дың 2 дәреже, минус 9-дың жақшаның сыртында 20 дәрежесі болып тұр. Түсінікті ғой. 3-дің 2 дәрежесі ол бізде 9-ды береді. Ал егер біз жақшаны ашатын болсақ, бізде 9-дың 20 дәрежесі болады. Бөлінген 9-дың 20 дәрежесі. Сол кезде ол бізге неге тең болады? Ол бізде 1-ге тең болады. Томан біріншісінің жауабы 1 болады. Екіншісін көрейік. Екіншісі бізде қарайық. Барлығын неге келтірейік? 15 дәрежеге келтірейік. Мақұл ма? 27-нің 5 дәрежесі дегеніміз, біз 27-ні былай жасап болады. 3-тің 3 дәрежесінің былай 5 дәрежесі деп былай түрлендірсек болады. Түсінікті ма? 27 деген сол 3-тің 3 дәрежесі. 3-тің 3 дәрежесінің былай 5 дәрежесі көбейту. 8 дәрежені қалай түрлендірсек болады? 2-нің 3 дәрежесі жақшаның сыртында былай 5 дәрежесі деп жасап болады. Түсінікті ма? Бөлінген 9-дың 15 дәрежесі. Бұлар түрлендірмей қояйық. Түсінікті ма? Осы барлығын 15 дәрежеге келтірейік. Негізі бұны да түрлендірсек болады. Мысалға 3-тің 2 дәрежесі жақшаның сыртында былай 15 десек болады. Бірақ ол бізге қазір керек жоқ. Түсінікті ма? Олай түрлендіру. Себебі біз алымын неге келтіріп жатырмыз? Барлығын 15 дәрежеге келтіруге тырысып жатырмыз. Көбейту 24-тің 15 дәрежесі. Енді ары қарай. Сол кезде 3-тің 15 дәрежесі көбейтілген 2-нің 15 дәрежесі. Түсінікті ғой, жақсы ашылып жатыр мына жақта. 3-ке 5 көбейтіліп жатыр, 2-ге 5, 3-ке 5 көбейтіліп жатыр, мына жерде де 3-ке 5 көбейтіліп жатыр. Бөлінген 9-дың 15 дәрежесі көбейтілген 24-тің 15 дәрежесі мен. Барлығының дәрежесі 15 болды ғой. Енді осы дәрежені жақшаның сыртына шығарып жібереміз. 3 көбейту 2 бөлінген 9 көбейтілген 24. Осылардың несі дәрежесі болады енді бізде? 15 дәрежесі болады осылай. Түсінікті ғой, мына жерге жазу, иә? 3-тің 15 дәрежесі, 2-нің 15 дәрежесі, 9-дың 15 дәрежесі и 24-тің 15 дәрежесі. Барлығында дәреже бірдей болды. И сол бірдей дәрежені есептік біз, жақшаның сыртына шығарып жібердік. Түсінікті ғой. Жақшаның сыртына шығару үшін мына алдындағы өрнекте, бөлімдегі өрнектерде не есепте тұру керек? Осылай көбейтіліп тұру керек. Сол кезде ғана біз жақшаның сыртына шығара аламыз. Ары қарай мына жаққа жаза беремін. Сол кезде енді қысқартамыз, енді болды. 3 пен 3 кетеді. Мына жерде 3 қалады. 2 мен 12, 24 кетеді. Мына жақта 12 қалады. Сол кезде бізде жақшаның ішінде 1 бөлінген 36-ның қанша дәрежесі болады? 15 дәрежесі болады былай. Енді осы жауапты іздеп көреміз мына жауабынан. Жауапқа қарасақ ондай жауап жоқ. Енді бізде мынаны түрлендірсек болады қараңдар. 6 деген жауапты көрдік қой. Сол кезде мына 36-ны біз не істесек болады? 1 бөлінген 6-ның 2 дәрежесінің 15 дәрежесі деп жазсақ болады. Енді жақшаны ашсақ, 1-дің 15 дәрежесі ол бізде 1-ге тең. Ал 6-ның 2 дәрежесін 15 дәрежеге шығарсақ, онда ол 6-ның бөлімінде 30 дәрежесі болады. Түсінікті ғой. Мынаған көбейтсең ол бәрі болсын деп 1-ге тең. Ал мынаған көбейтсең ол 6-ның 30 дәрежесі. Жауап шықты. Жауап сол кезде Г болады екен. Енді соңғы есеп мынау. Енді барлығын қанша дәреже келтірейік? 20 дәреже келтірсек болады барлығын. Түсінікті ма? Мына жердегі. Қалай келтіреміз енді оны? Кеттік. Сол кезде оны былай жасап қойдым. Мысалға төбесін өзгертпей қояйық. 10 көбейту 9 көбейту 8-дің 20 дәрежесі болып тұра берсін.
Керінше мына 5 көбейту 4 көбейту 3-тің бұлай 20 дәрежесі болып тұра берсін. Енді біз мынау 2-нің 4 2-нің 40 дәрежесіміз 20 дәрежеге келтірсек болады. Оны қалай келтіреміз? Мысалға 2-нің 40 дәрежесіміз қалай жасап болады? Дәрежесін 2 2 көбейту 20 деп жасап болады дәрежесін. Түсінді ма? Осы жерде көбейтіліп тұрған мына 20 дәрежені біз жақшаның сыртына былай шығарып жібере аламыз сол кезде. 2-нің 2 дәрежесінің жақшаның сыртында 20 дәрежесі деп осылай түрлендірсек болады. Сол кезде бұл не деген сөз? Ол 4-тің 20 дәрежесі деген сөз. Түсінді ғой? 2-нің 2 дәрежесі бізде 4-ке тең, сол кезде 4-тің 20 дәрежесі. Сол кезде мына 2-нің 40 дәрежесіне мына жерде не деп жазсам? 4-тің 20 дәрежесі көбейтілген 3-тің 20 дәрежесі. Міне. Барлығының дәрежесі не болды бізде? 20 болды. Көріп тұрсыңдар ғой. Осы 20 дәрежені істейміз енді біз жақшаның сыртына шығарып жібереміз. Жақшаның сыртына шығарып жіберсек мына жаққа, тең мына жерге қояйын. 10 көбейту 9 көбейту 8 жақшаның мына бөлімінде 5 көбейту 4 көбейту 3 көбейту 4 көбейту 3 осының қанша дәрежесі болады бізде? 20 дәрежесі болады. Мына жерде бүкіл 20 дәреже жақшаның сыртына шығып кетті. Түсінді ғой? Енді қысқартамыз. Мынамен мынау кетеді, ол бізде қанша болады? Мына жерде 2 қалады. Мынамен мынау қысқарады. Олар барлығы бір болып кетеді. 4-тен мынау кетеді, мына жерде 2 қалады. Мына екеуі қысқарып кетеді. Міне. Сонымен жақшаның ішінде 1 қалады. Ал 1-дің 20 дәрежесі ол бізде қаншаға тең? Ол бізде 1-ге тең. Жауап шықты міне. Жауап бұл да 1 болады екен. Енді барлығын енді тексеріп көрейік енді. Тексердік. Посмотреть баллы. 52-ден 53 дейді. Мына бір қате жібердік. Көрейік қай жерден қателескенімізді. Үшінші есептен қателеспіз. Міне. А-ның 12 дәрежесі бөлінген Б-ның 18 дәрежесі. Көрейік. А-ның 12 дәрежесі. Әтеген жауап деп. А-ның 12 дәрежесі. Бөлінген Б-ның 18 дәрежесі. Біз нені белгіледік? Біз барабанды белгілеп қойыппыз. Қателесінен белгілеп қойыппыз. Негізінде осындай екен жаңа біз шығардық бірақ. Бұл жауап әу болады. Біз қателес белгілеп жүрміз. Болды. Жақсы, сау болыңдар оқушылар. Осымен тест бітті.